Зайсаннан Қытайға газ экспорты тоқтатылды. Осылайша тұрғындардың талап тілегі ескерілді. Журналистердің сауалына энергетика министрі Болат Ақшалықов осылай деп жауап берді. Кеше ғана өңір халқы биліктегілерден көгілдір отынның көрші елге тасымалдануын тоқтатуды талап еткен еді. Өйткені қор азайып барады. Министрдің айтуынша, ондағы газ көлемі 12 жылға дейін жетеді. Бірақ оңды-солды жұмсайтын болса, онда небәрі 5 жылдың ішінде таусылып қалады. Қазіргі қалған газдың көлемі 300-400 миллион текше метр құрайды. Осы Сарыбұлақтың кей орнында. Ал жылдық тұтыны осы Зайсан ауданында 20-25 миллион текше метр. Сондықтан былай санағанда 11-12 жылға жететін газы бар, бірақ bunu bizler ol da şekilde yeten ki onun şimdi gazın tavsiyelerinden gün gaz ben istemiz deyip meselen götürüp atmış kazır. Әрине bizler gaz ben жабдып алу мәселесі. Бірақ оған уақыт керек. Сонымен қатар Болат Ақшолақов мұнай тасымалының баламал жолын айтты. Еліміз қар алтында теңіз арқылы Түркияға экспорттауы мүмкін. Бірақ бұл бірер күннің шаруасы емес. Ол үшін бірнеше жылда сарп етуге тура келеді. Өйткені Атырау мен Маңғыстау аймағында мұнайды жеткізу құбырларын салу керек. Содан кейін өнімді теңіз арқылы тасымалдайтын кемелер қажет. Қазір Түркия тәулігіне 1 миллион баррель мұнай тұтынады. Сондықтан біздегі өнімге қызығушылық танытып, барлау жұмыстарына да ат салысуға ниетті. Ел аумағынан металл сынықтарын шығаруға уақытша шектеу енгізілді. Бұл жағдайға отандық қайта өндірушілер тап болған. Шикізат тапшылығы түрткі болды. Индустриялық даму комитеті төрағасының орынбасары Тұрар Жолмағанбетов осылай деді. Оның айтуынша, металл қалдықтарын шекарадан пойызбен тасымалдауға болады, ал түсті металлды экспорттауға шектеу бар. Ішкі айналымда темір-терсек жетіспеушілігі кесірінен көрші мемлекеттерден импорттауға мәжбүрміз дейді қазақстандық кәсіпкерлер. Аталған сала бойынша елде 20-дан аса кәсіпорын жұмыс істейді. Компаниялар өндірісінің жиынтық көлемі 2 триллион теңгеден, ал экспорт 2,5 миллиард ақш долларынан асады. 37 мыңнан аса адам еңбек етеді және жылына 119 миллиард теңгеден аса салық төлейді. Шектеу, уақыттық шектеу бұл тактикалық шара. Жалпы стратегиясы бұл 2010 жылдан бастап келе жатыр, бұл индустриалды саясаты. Өздеріңіз білетіндей, елімізде сол ГПФР-1, ГПФР-2 және бүгінгі күні 3-5 жылдық ұлттық жоба ретінде іске асып жатыр. Сонымен қатар еліміздің президенті айтып жатыр, біз мүмкіндігінше осы индустриалды саясатында дайын өнім шығаруымыз керек. Және өткен жылы қабылданған заң бар, бұл өнеркәсіп саясат заңы. Осы барлық бағдарламалар, стратегияның ең басты ұғымы мүмкіндігінше елімізден шығатын шикізаттан дайын өнім шығару. Азық-түлік бағасы бір жыл ішінде шамамен 18%-ке қымбаттады. Әсіресе күнделікті тұтынатын қант пен күнбағыс майының құны қалтаны қақты. Бұл мәселе бүгін үкімет отырысында қаралды. Премьер-министр әлемде қант, ет және сүт өнімдерінің бағасы шарықтап кеткенін айтып, біздің нарыққа тікелей әсер етіп отыр деді. Қазір үкімет 19 әлеуметтік маңызы бар тауарлар құнының өсіп кетпеуін қадағалауда. Дегенмен баға арыққа көнбей барады. Азық-түліктің қымбаттауы салдарынан соңғы 6 жылда алғаш рет инфляция көлемі 13,2%-ден асты. Біріккен ұлттар ұйымының деректері бойынша дүние жүзінде азық-түлік бағалары соңғы 12 айда 36%-ке өсті. Әлемде әсіресе қант, ет және сүт өнімдерінің бағасы өсіп барады. Бұл өз кезегінде біздің нарыққа да тікелей әсер етіп отыр. Қазіргі уақытта үкімет инфляцияны тежеу бойынша тиісті шараларды қабылдауда. Мемлекеттік органдар мен әкімдіктер жұмысты тиімді қамтамасыз етіп, бұл мәселені ерекше бақылауда ұстауы керек. Ақмола облысында мал белгісіз індетке шалдығып жатыр. Облыстық ветеринария басқармасының мәліметінше, 8 ауданда 4 мыңға жуық ірі қара және 2 мыңдай қой мен ешкінің ауырғаны анықталды. Соңғы 3 айда 20 шақты мал өлген. Ең көбі Ерементау ауданында тіркелген. Ал төрт түліктің қандай індетке шалдыққаны әлі белгісіз. Ветеринарлар басында оны аусыл деп ойлап сараптама жасатқан. Алайда бұл расталмапты. Одан кейін тағы бірнеше ауруға тексерткен, бірақ оларды да зерттеу нәтижесі жоққа шығарып отыр. Дегенмен қолдан келген ем шараларын жасап жатырмыз дейді олар. Ол аурулар емес деген ғана бізге сараптама берді. Олар емес. Енді білмеймін, біз енді айтып отырмын ғой, клиникалық жағдайына қарай симптоматикалық лечение емдом жасап жатырмыз, малдар жазылып кетіп жатыр. Егер де уақытында емдесе, бұл аурудан сондай ажырата шығаратын ауру емес. Қарағандыда қарттарды алдаған
Алдануға машықтанған алаяқтар ұсталды. Олар жыл басынан бері 14 зейнеткерді алдап, 7 миллион теңгеден аса қаржыны қолды еткен. Егде тартқан адамдардың сеніміне кіріп алған олар әр жолы түрлі айламен себеп тауып, әңгіменің соңын шұғыл ақша керек деп бұрып отырған. Полицейлерге аталған іс бойынша алғашқы шағым ақпан айында түсіпті. Содан бері қылмыстық істі мұқият қарап, бүге-шегесіне дейін зерттеген мамандар іске қатысы бар күдіктілерді бұлтартпас айғақтармен ұстаған. Барлық іс бойынша қылмыстық іс қозғалып, қатысы барлар уақытша тергеу изоляторына қамалды. Олар 39 және 44 жас шамасындағы облыс тұрғындары болып шыққан. Позвонил он по телефону, говорит. Маған хабарласты да, мен Ресейден хабарласып тұрмын деді. Онда ешкім жоқ деп едім, жоқ, Германияда деп қобылды. Кейін әже саған евро салып жіберіп едім, өзіңе ыңғайлы уақытта шешіп ал. Ал мен сіздер жақтан бір сайманға тапсырыс беріп едім, 300 мың теңге салып жіберші деді. Қайтыс болған жұбайымның құлыптасына жинап жүрген ақшаны салып жібердім. Кейін хабар ошарсыз кетті. Алданғанымды сонда ғана білдім де полицияға шағым жаздым. Неизвестные лица по телефону представляются. Белгісіз адамдар телефон арқылы сенімге кіріп қаржыны курьер арқылы беріп жіберуді өтініп отырған. Жалпы шығын көлемі 7 миллион теңгеден асып жығылады. Осы іске қатысты тергеу тобы құрылып, нәтижесінде қылмыстық топтың жолы кесілді. Өскемен тұрғындары 7 жасар баланың жазатайын бола жаздағанын хабарлады. Олар көпқабатты тұрғын үйлердің бірінде ата-анасының бақылауынсыз жүрген баланы байқаған. Ойын баласы үйдің кіреберісінің маңдайшасына шығып кеткен. Ойы 4-ші қабаттан секіріп түсу болса керек. Сөйтіп тұрғындардың қырағылығының арқасында тағы бір перзентті періштесі қақты. Құтқарушылар дер кезінде жетіп, биіктегі балаға көмектесті. Қарағанды облысындағы барлық жазғы лагер 2 жылға үзілістен соң қайта жұмысын бастайды. Пандемия кезінде 4 қабырғаға телмірген балалар енді табиғат аясына шығады. Жаз бойы шамамен 189 мың адам демалады деп жоспарланған болса, соның 9 мыңы қала сыртындағы лагерлерге барады. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Қараусыз қалған демалыс орындары қалпына келтірілуде. Мысалы, Бектау ата баурайындағы факел лагері 7 жыл иесі жатқан. Кейін Шашубай кентіндегі орта мектеп өз балансын алып іске қосты. Биыл мұнда балалар жылына орай тұңғыш рет республикалық слет пен облыстық форум өткелі отыр. Сонымен қатар түрлі спорттық шаралар мен туристік сапарлар ұйымдастырылмақ. Более 800 детей. Тек біздің лагер жаз бойы 800 баланы қабылдайды. Ол озат оқушылар мен әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасылардың балалары. Мұнда олардың тынығуына, уақыттарын көңіл өткізуіне барлық жағдай жасалған. Ал дұрыс тамақтануын арнайы мамандар қадағалайды. Балаларға күнделікті қымыз береміз. Бұл жердің суы өте таза, денсаулыққа пайдалы.